Кезек бұл өнер айдарында студияда әріптесім Назерке Тоғжан. Назерке, сіз өзіңде енді бүгін қандай ақпаратпен бөлісесіз? Қайырлы таң, әріптестер. Иә, биыл қазақтың тұңғыш халық әртісі актер Елубай Өмірзақовтың туғанына 125 жыл. Енді ол кісінің ұлттық кино саласында өзіндік ешкімге ұқсамайтын сүрлеуі бар. Амангелді Иманов туралы фильмде Амангелдінің рөлін сомдаған бәріміз жақсы білеміз. Бұл фильм ел тарихындағы тұңғыш дыбысты көркем фильм. Енді осы жөнінде өзге де ақпарат алдағы айдарда. Жақсы. Биыл қазақтың тұңғыш халық әртісі Елубай Өмірзақовтың туғанына 125 жылы. Бір туар тұлға ұлттық театр және кино өнерін өрістетуге өлшеусіз үлес қосты. Айтулы датаға орай Алматыда еске алу кеші өтті. Болашақ актердің талантын танып, ақ батасын берген жазушы драматург Бейімбет Майлин болатын. Сахна шебері көзі тірісінде 150-ден астам рөлді сомдаған. Ал фильмографияда 20-дан астам кейіпкерді ойнады. 1938 жылы жарық көрген ел тарихындағы тұңғыш дыбысты көркем фильм Амангелді де басты рөл Елубай Өмірзақовқа бұйырды. Өнер иесін еске алу кешінде жұлдызы жарқыраған өнер иесі атты көрме жасақталды. Тума таланттың өмірі жайындағы еңбектер мен үнтаспалар келушілер назарына ұсынылды. Алматыдағы мемлекеттік архивте қазақ кино әлемінің корифейі Асанәлі Әшімовке арналған музей бұрыш ашылды. Еңбек ері өзі тұтынған заттары мен кітаптарын бірқатар қол жазбаларын архивке өткізді. Төккен тердің өтеуінде сансыз марапат көзі тірі абыздың өнегелі ғұмырынан хабар береді. Кей адам кино үшін туады. Міне, Асанәлі Әшімов сондай. Ол өнер аттасауды ерік жігермен, бұла талантымен ырқына көндірді. Актердің атақ даңқын аспандатқан екі фильм бар десе, Қызжібек пен Атаманның ақыры ойымызға оралады. Әсіресе кейінгісі актердің бағын жақты. Тіпті сөз арасында қалжыңдап, мен өлмей, Шадияров өлмейді деуде. Тек өнерге деген шексіз құрметін білдірсе керек. Мына таспалар кино өнерінің ұшар биігінде тұрған Асанәлі Әшімовтен бір белгі. Жақында абыздың өнегесін өскелең ұрпаққа дәріптеу мақсатында Алматы қаласының мемлекеттік мұрағатында музей бұрыш ашылды. Ақсақал өзінің қолжазбалары мен жылдар бойы жиған марапатын архивке өткізді. Жәдігерлердің қай-қайсы да тау тұлғаның сәулелі ғұмырының ұшқыны іспетті. Мынау қалалық архив көптен бері осы жұмыспен айналысып жатыр. Жалғыз мен архивім емес, онда көп адамдардың. Бұл жақсы бастама, тарих, келешек ұрпаққа бола жасап жатқан дүние ғой. Рахмет ұйымдастырып жатқан азаматтарға. Архив қабырғасындағы арнайы қор 2011 жылы ашылған болатын. Қазіргі таңда мұнда 200-ден аса заттай дерек бар. Бұл кісінің қандай адам болғанын, біздің мемлекетке қандай еңбек сіңіргенін дәріптейтін осы құжаттар мен және осы кісінің қолданған заттары деп санаймын. Тарихты біздің тұлғалар жасайды, сол тарихты дәріптеу үшін біздің жасап отқан еңбегіміз. Өнер саңлағы Асанәлі Әшімов талай жасты қанатының астына алып жөн сілтеген білікті ұстаз. Ол кісі бізге ұстаз ғана болған жоқ, ол кісі бізге әке ретінде, бізді өзінің баласы ретінде солай бізге тәрбие берді. Ол кісінің ең бірінші бізге берген тәрбиесі кітап оқуды үйрету бізге. Академиядағы сабақтан бөлек басқа да іс-шараларға шақырып, көптеген концерттерге, көптеген спектакльдерге шығарып бізді осылай баулыды. Өзінің үйіне шақырып қонақ қылып, біз сол кісінің үйіне барып жатып қонып деген сияқты, сол кісінің тәрбиесінің барлығын көрдік. Асанәлі Әшімов екі дәуірдің өнердегі алтын арқауын айналып, қазақ мәдениетін әлемдік деңгейде танытқан тағдырлы тұлға, қазақ киносының төлқұжаты. Назерке Тоғжан, 24 кезет. Ақтауда 1001 күй жобасы жүзеге асыруда. Белгілі музыка маманы Әлия Қарамұхан талапкерлерге домбыраны тегін үйретіп қана қоймай, қазақ күйлерінің тарихы мен атақты күйшілердің өмір баяны туралы мол мағлұмат береді. Үйренушілердің алғашқы легіне жасы мен жасамысы аралас 70 талапкер қабылданыпты. Домбыра сабағы 3 түрлі әдіс тәсілмен өтеді. Соның бірі ата бабаларымыз қолданған есту арқылы үйрету. Маңғыстаудың күй мектебін көпке танытпақ болған өнерпаз туралы тілшіміз баяндайды. 20-30 рет қайталаған жағдайда сіздің мына бір саусақтарыңыз, яғни подушкамен басамыз ғой, жаттап алады, яғни есте сақтау қабілеті болады саусақтарда.
қабілеті бар талапкер үшін мұндай қайталаудың пайдасы зор. Қарапайым және түсінікті тәсілді таңдаған Әлия Қарамұқан үйренушілердің ертерігеш білгенін бөліскенін жалыққан емес. Мың бір күй жобасында да осы негізге алған 20 минуттық домбыра сабағын таспаға жазып алып, өңдейді, сосын аптасына 2 мәрте шәкірттеріне жібереді. Барлығы мектептегідей, тіпті үй тапсырмасы да бар. Бұл жобада біздердің басты мақсатымыз Маңғыстау күйшілік мектебін тың күйлері, ел жадан ұмытылып бар жатқан күйлерді кеңінен насихаттау болып табылады. Қазір 2 аптасын өткердік, күйге қазір ден қойып жатырмыз. Оқу бағдарламасына 5 музыкалық шығарма, сонымен қатар композиторлардың өмір баяндары кіреді. 9 жасынан домбыраны жанына серік еткен Әлия Қарамұқан қазір музыкалық колледжде мұғалім болып жұмыс істейді. Домбыра курсына жазылғандардың бірі Інжу Мұхтар. Жас талапкер қазірдің өзінде бірнеше күйді еркін орындай алатын мақтаныш етеді. Ең бірінші мен қолымның домбырада қойылуын түзеп жатырмын, себебі кейде бас бармағым басылмай қалады. Ал күйлерден келетін болсақ, халық арасында кейіннен таралып жүрген бар білетін Балбырауын, Ада, Ерке Сылқын деген секілді күйлерді үйрендім. Қазіргі таңда фестиваль маршы деген күйді, сол күйді үйреніп жатырмын. Жобаға негізінде маңғыстаулықтар қызығушылық танытқанымен еліміздің басқа өңірлерінен де бірнеше адам онлайн форматта дәріс алып жүр. Наурыз айында музыкалық дайындықтың қорытындысы шығады. Жергілікті қатысушылар үшін шығармашылық кездесу ұйымдастырылады. Барлық үйренушіге арнайы сертификаттар беріледі. Арыстанбек Кенже, Тамара Степанова, Саламат Бекбаев, Ақтау 24 кз. Бұл менің әлемім. Алматыда осындай атаумен суретші Рахымжан Садығұловтың жеке көрмесі ашылды. Қылғалам шебері ел назарына 70-ге жуық жұмысын ұсынды. Кабелен, кескіндеме, графика жанрындағы бұл еңбектер Рахымжан Садығұловтың көп жылғы ізденісі. Ол салған картиналардың саны бүгінде 150-ден асып жығылады. Ал шығармашылығының негізі тарихи тұлғалар мен қазақ эпостарынан басталады. Мәселен, Абылай хан, Тамерес, Аңыраққа шайқасы өнер сүйер қауым арасында жоғары бағаланды. Рахымжан Садығұлов бейнелеу өнер бағытында бірнеше оқу әдістемелік еңбек жазған. Автордың Қастеев музейіндегі көрмесі 16 ақпанға дейін жалғасады. Мендегі ақпарат легі осындай. Түзгін өздеріңізде. Рахмет, Назерке, ақпаратыңызға. Хабарымызды одан ары жалғастырсақ.